Полям, по полям. Бүгін программа по домам. Рум-тур. Қазір Ахон өзі таныстырады, қысқа нұсқа. Иә, мен басын бастап беремін, дальше Нұрдәулет өзі жасасын. Қош келдіңіздер. Сразу давай гардероб, асықпа. Бірінші Бірінші гардероб. Иә, мынау гардероб. Менің баяғыда жас сенбей сияқты. Болды, сәл пәл соның жартысының кішкене. Мынау кәдімгі однокомнатный квартира ғой. Баня, сауна, парилка. Жылытатын мен еще не? Жылы сол, асықсақ подогрев. Ана жақ спорт. Осы жерден саған өзіңе қатыстайын, ана джакузи жүріп, ана жерінен шығып, қалағанша жүр, короче. Гостиницаның асты үлкен гостиница. Тренировка. Ахон қанша кило көтеріп көрейік. Қанша кило? Джакузи. Кубоктар, медальдары, картинкалар. Мына жер холл. Үлкен. Кинотеатр ма, не мынау? Мына жақ көрейік. Базар жоқ, мынау ортада холл екен. Телевизор бар. Үлкен. Мына жақ арты. А, үлкен талды қараңыздар. Адасып жүр ішінде ше негізі. Сәлеметсіз бе? Жақтай. Здравствуйте. Жеңгеміз жүр, қалай жүрді? Таза жеңге болып кеткен ғой. Не, не, Таза. не. Бұрында бірге тұрған кезде вообще бұндай емес еді, қазір вообще жеңге. Нормально жүр ғой, не, не? Кәдімгі Гуля жеңге сияқты болып кеткенсің ғой. Гуля жеңге сияқты натуре қаймақ істейтін ше. От жағып қойып отырасың, үйінде мысық бар екен. Кс, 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 кс. Ой, жаным, машина, мысықты қарасаңдаршы. Ерке мысық қандай ше. Қиындық көрмеген. Істеп отыр ғой бұлар. Ит деген бар екен білмейтін мысық қой мынау. По полям, по полям. Бұл программа по домам. Іне-не. Бір историямды өзімнің шеберлігіме арнағым келіп отыр. Болат шығар, қараңыздар. Чё там? Давай, мә. Мә, мә. Ей! Жымты. Давай. Окей. Бетін сүй. Уа. Мә, мә, сенікідан бәрі, иә? Же, жақсы. Пока. Е, Амирге бір Так, бәріңе сәлем, қалайсыңдар? Сендермен мен, Ахон Бержан, және менің досым Табиғат. Күшті. Рахат. Аллахым маған осындай жұмақ садын берді. Жатам өйстіп, күнмен общаться істеп, кешкісін түнмен, күндіз күнмен. В общем, бәрімен общение бар ғой. Главное өзіммен. Сосын Алламен. Кеше қан, от, су туралы әңгіме айтқан болатынмын. Соны дұрыс түсінбей қалуларыңыз мүмкін. Енді түсіндірейін. Көбінде денсаулықта проблема қаннан басталады. Көп переносчик информация бізде ДНК болып саналады. Сол себепті қанмен өте жұмыс жасау маңызды каждый адамға. Егер қандарыңыз қоюланып кетсе, қандарыңызды сұйытасыздар. Сұйытудың бірден бір тәсілі ол күннің астында движение. Яғни күн инфракрасный цвет болып қаныңызға түсетін болады, қанның өзі айналады. Потом қою қанды түсіндіріп беремін сіздерге. Я, или сұйық қанды қалай қоюту керектігін. Ой! Міне, былай саламын тағы да көрсетейін. Да, бәрі көшеді. Негізі былай сала саласың ғой. Сіз ба?